Қала әкімінің былтыр атқарған жұмыстарына қаныққан шымкенттіктер президенттің жаңа Қазақстан идеясын қолдайтынын, бірақ сол тың бастамаларды жүзеге асыруды ескі жүйемен емес, жаңашыл, ашық, әділ жолмен жүзеге асыруға шақырды. Сіз өзіңіз Аманат партиясынан шықтыңыз ба? Бұны сұрап тұрған себебім, кеше президент референдум өткіземіз деді. Ол үшін сіз жаңа бейтарап болуыңыз керек. Мына аумақтық Шымкент қалалықта аумақтық сайлау комиссиясы бұрынғы Нұр Отаннан жасақталған. Қазіргі сайлау комиссиясын өзгерту керек. Барлық саяси партиядан жасақталу керек. Тек қазіргі Аманаттан емес. Соны өзгертсеңіз, сонымен бірге барлық мұғалімдерді сайлау комиссиясына шығарсаңыз. Жалпы президентіміз референдумға болады деген әлі жарлық шығарған жоқ. Қашан шығарсын, жарлыққа сәйкес біз жиналыс өткізіп, ЦИК-тың негізі оның бәрін сіз айтып отқан мәселенің бәрі әкімшіліктің құзыретіне жатпайды, ол ЦИК-тың құзыретіне жатады. Ол ЦИК-ке сіз айту керексіз. Біз ол баста жұмыс істейміз. Егер де мұғалім қатыспаймын десе, ешкім оны қатыстырмайды. Егер де өзінің уақытылын бөліп алып жатқан кітапханашы болсын, мемлекет қызметі қатпайшылар, заңға сәйкес бәрі қатысала. Шымкент баспана кезегіндегі азаматтарды пәтермен қамту мәселесін түрлі мемлекеттік бағдарламалар арқылы шешуге тырысып жатыр. Алайда есепті жиынға қатысқан көпбалалы ана Мария Оңалбаева бұл мәселеде көптеген қиындықтарға тап болғанын айтады. 6601 несесінші очередьте тұрмын. Мен ол күткім келмейді. Мен оны ипотекаға алғым келеді үйді. Менің бастапқы жарнам да бар. Мен соған қол жеткізе алмаймын еш уақытта да. Өткенде Білісбек Мырзан алдына барғанда ол кісі айтты. Мысалы, қазір 7-25 деген бағдарлама болды ғой. Ең бірінші оны жаңадегі кезекте тұрған кісілер алады деді. Сонымен отбасы банкке мен жіберді. Отбасы банкке барсам, ол жақта кісілер айтады, бірінші салымшылар ғана алады. Содан кейін кезектегі кейін алады деді. Сонда мемлекет тарапынан салынатқан, біз сияқты адамдарға салынатқан үйлер неге отбасы банктің жаңағы қомақты клиенттеріне арналған ба? Мына тізімде тұрған азаматтар қолдана алады. Бұл 2-10-25, 5-10-25 да? Екеуімен ғана. Сіз екі бағдарламамен жүгіндіңіз ба? Бүкіл бағдарлама қатыспан, бағдарлама қалмаған жоқ. 7-25-ке тағы да қосылдық, одан да ала алмадық. Жоқ, сіз Шаңырақ бағдарламасына да қатыстық, одан да өте алмадық. Екі бағдарламадан өтпедіңіз ба? Мен енді 7-25-тен өттім ғой, оны аннулировать етіп тастады. Одан кейін Шаңырақ бағдарламасына қатыстым, одан да өте алмадым. 2-10-25-пен, 5-10-25-пен қатыстыңыз ба? 5-10-25-пен қатысқан жоқпын. Есепті жиында да талқылаған ең маңызды тақырыптардың бірі күн санап шарықтап бара жатқан азық-түліктің бағасы болды. Тұрғындар қымбатшылық күннен күнге қыспаққа алып, кейбір тауар түрлерін мүлдем сатып алудан қалдық деп ашынады. А продукты деген кеткен 7-8% өсті десе, 7-8% емес, бірге бір өсіп бара жатыр ғой. И вообще сіздер бірінші очередьте халықтың жағдайын ойлау керек. Бұл жерде халықтың жағдайы көтерілмейді. Сіздің мына жолды жөндеп жатырмын, освещение жасап жатырмын. Жылтым нәрселеріңіздің ешкімге керегі жоқ қой. Сіздер сондай мұқтаж жандардың жағдайын жасаңыздар. Біздің ең бастысы нарықпен күресу үшін әлеуметтік дүкендерді ұлғайту. Өткен жылдың өзінде 40 дүкенге ұлғайттық. Биыл да бұл дүкенді жалпы 100 дүкенге жеткіземіз, әсіресе елді мекенде. Біздегі бағаны 100% бағаны бәрін ұстап тұру мүмкін емес нарық. Біз тек қана мынау 19 ғана азық-түлікке бағаны ұстаймыз. Әкім бюджеттен қаржы қарастырылып, мемлекеттік жекеменшік мектептердегі бастауыш сынып оқушыларына биыл алғаш рет ыстық тамақ беріле бастағанын еске салды. Апатты үш ауысымды мектептердің мәселесі келер жылы толық шешімін табады. Қаладағы инфрақұрылым мәселесінде де ілгерілеу күтілуде. Ал ең бастысы, бұл өзгерістердің барлығынан халық енді жылына бір рет емес, әр 90 сайын хабардар болып отырады. Шынар Оразова, Сәкен Сапарбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.